Санаттық лицензияда тренерлерді оқыту семинары өткізілді. Қатысқан тренерлердің көбісі жасөспірімдер мен кішкентай балдармен жұмыс жасайтын тренерлер. Соларға бағыт-бағдар беріп, қай бағытта, қандай уақытта, қалай жұмыс жасау керек екенін кішкене түсіндіріп өттік. Тренерлерге тек сәттілік, төзімділік ең бастысы. Кішкентай балдармен жұмыс жасау өте қиын, бірақ еңбектері өте зор болады. Ең бастысы сол жас футболшылардың ең бірінші базасын қойып беретін сол детский тренерлер. Соларға тек сәттілік пен төзімділік тілеймін. Ұнады әрине, алғаш рет категориясын алып тұр. Қазақстан футбол федерациясына көп-көп рахметін айтқым келеді. Осындай оқуларды көп ұйымдастырса, біздің Қазақстанда көптеген бапкерлер шығады деп ойлаймын. Жақсы бапкерлер.